әлеуметтік төлемдерді қайтармасаңдар, қазаға ұшырайсыңдар. Бельгия патшасы мен елдің бірқатар саясаткер әкімдеріне осындай қоқан-лоқы көрсету оқиғасы жиілеген. Лауазымды тұлғалардың ұялы телефонына, электронды жәшіктеріне мұндай хабарламаны Сириядағы соғыста содырлардың сойылын соғып жүрген бельгиялық жалданушылар қалдыратын болған. Өйткені жақында ел үкіметі Сирияға кеткен азаматтарды әлеуметтік төлемдерден айыру туралы бағдарлама қабылдады. Бүгінде радикалды топ өкілдері биліктен өздеріне және отбасы мүшелеріне барлық жәрдемақыларды қайтаруды талап етуде. Билік олардың қолшоқ бар емес айтқанына көніп айдағанына жүретін Антверпенде біз тізімнен 33 адамды сызып тастадық. Олар бұдан былай әлеуметтік көмек, жәрдемақы ала алмайды. Егер өз құқықтарын талап еткісі келсе, әкімдікке келуі керек. Біз оларды сол кезде ұстап, Сирияға не үшін барғанын анықтаймыз.